Президент Касым Жомарт Токаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында мемлекет басшысы өз әріптесін Ресей конституциясына өзгеріс енгізу жөніндегі жалпы халықтық дауыс берудің нәтижелі өтуімен құттықтады. Бұл қадам Ресейдің дамуына жаңа серпін береріне сенім білдірді. Сондай-ақ Касым Жомарт Токаев Владимир Путинге коронавируспен күресте көрсеткен көмегі үшін ризашылығын білдірді.